Менің есімім Сая, Қызылорда қаласынанмын. Бухгалтерлік және салықтық қызметтермен айналысамын, қызметтер көрсетемін, сонымен қатар кеңестер беремін. Орта және кіші кәсіпкерлермен жұмыс жасаймын. Яғни отчеттарын тапсырамыз, салықтық есептіліктер, консультациялар жүргіземін және обучениелер жүргіземін. Осы салада үйренемін деген адамдарды оқытамын. Бесарық деген ауылдық жерде тұрамын. Сол жерде бізге ауылдың әкімшілігінің мамандары айтты, бізде осындай кәсіпкерлерге арналған оқу бар, кім қатысқысы келеді деп бізде ауылдық чатқа жазды. Сол жерде мен айтқан, мен қатысайын, көрейін деп. Цифровизация туралы күшті тренинг өтті, өте қатты ұнады. Сосын екінші кезеңі болатын кезде ол Қызылорда қаласынан болатын болды. Қызылордада өткен тренингтерде бізге чат-боттармен жұмыс істеуді үйретті, Google формалармен жұмыс істеуді үйретті, бизнес-планды қалай жасау керек, қалай қорғау керек, және өзара кәсіпкерлер арасында қазіргі қолданып жатқан мобильдік приложениелердің лайфхактарын бір-бірімізге алмасу болды. Яғни өте көп білім алдым деп есептеймін. Менің осы Астанаға барып келген тренингтен кейін ғана осы іздене бастадым. Бұрын ол туралы мүлдем ойламаппын. Осындай бір алмасулар, сондай басқа да кәсіпкерлермен жұмыс жасап, сондайлар керек екен деген ойға келмепті. Корея Республикасына келген презентацияның кезінде бізге осы бизнеске байланысты аналитиканы қалай жасайтынын, оларда сондай база бар екенін сол туралы айтты. Және бізге ол өте қызықты, және бізде де сондай мемлекетте болса деп есептеймін. Кореядан келген мамандардың сондай өздеріндегі дамып жатқан көрсеткен ұнады. Сонымен қатар атамекен кәсіпкерлікте қолдаудан келген адамдардың сондай бағдарламалар бар екенін біз мысалы көп біле бермейміз. Әсіресе ауылдық жерде тұрғандықтан әйелдерге арналған іскер әйелдер бағдарламасы, дамудың бағдарламаларын біз көбінесе енді іздене бермейміз, және осы тренингте көбі айтты. Сонымен қатар әлеуметтік кәсіпкер туралы мен үшін жаңа ақпарат болды. Мен ондай әлеуметтік кәсіпкерлік бар екенін, және оларға көптеген льготалықтар, көмектер берілетінін білген жоқпын. Өте жоғары деңгейде өтті, бізге көп білім алдық, өзімізге керегімізді түйдік, және осыны алдағы уақытта қолданамыз деген үміттеміз. Өте күшті ұнады. Региондарды дамыту өте керек деп есептеймін. Себебі үлкен қалада өмір сүріп, күнделікті оған доступ болып, күнделікті көріп жүрген бөлек. Мысалы, регионда өмір сүрген кезде адамдар өзінің бір несінде ғана өмір сүреді ғой. Былай шығып көрмегесін көп нәрсені біле бермейді. Сондықтан, мысалы, менің өзіме өте қатты пайдалы болды. Үйде келінмін, анамын, бала-шағама, және отбасым бар. Сәл қиындықтар болып тұрады. Сондықтан кейбір жағдайда онлайн жұмыс істеуге тура келеді, үлгермей жатқан кезде үйден жұмыс жасауға тура келеді. Бірақ енді уақыт тауып, делегировать етіп, яғни үй шаруасын ата-енеме тапсырып, осылай жұмыс жасап жатырмын. Енді келесі кезекте 24 сағат бойы клиенттерге жауап беріп отыратын, жасанды интеллектті пайдалану, және соны дамыту, сол ойда бар. Алдымен соған кірісіп, сосын ары қарай біртіндеп енгізе беруге болады деген ойдамын. Команда алып, өскім келеді, сол үшін осы үйренген білімді қолданғым келеді. Оның ішінде өте қатты ұнағаны осы жасанды интеллектті пайдалану арқылы, яғни оны чат-ботта жасанды интеллектті пайдалану қай уақытта болса да сізге клиентіңіз жазған кезде жасанды интеллект жауап береді деген осы Астанадағы тренингте сол жердің кәсіпкерлері айтты, біз осындайды қолданып жатырмыз деп. Соны енгізу ойда бар. Осы тренингке баруға дейінгі уақытта ойлап жүргенмін, мүмкін осы жұмысты қойып, кәдімгі басқа бір жерге бухгалтер болып жұмысқа тұра салсам бекен. Өйткені клиент табу керек, оны үнемі бір өзім жұмыс істеп жатқасын, сәл қиналып та жүрдім, шамалы көмекшілерім болды, бірақ енді оларда аз-маз уақытта жұмыс істеп жүргеннен кейін сәл қиналып жүрдім. Осы тренингке барғаннан кейін наоборот, осы кәсібімді жандандырсам, үлкейтсем, осылай істеуге болады екен деген бір жаңа түсінік келді, қалыптасты. Осындай, мысалы, басқа мемлекеттен адамдар келіп, олардың қаншалықты дамып жатқанын көрген кезде, осылай басқа да жолдарын, кәсіптің басқа да жолдарын, көздерін ашып, адам өте күшті эмоция алып келеді екен. Әсіресе регионды дамыту өте маңызды деп есептеймін сол үшін.